Сәлем, достар, сіздермен мен, Шелби. В общем, осы күн Шелби мен Нубиктің өте табысты күні болатын. В общем, иә, сол өте қызықты оқиға болды. В общем, видео өте тамаша болды. Енді лайктарын басып тастаңдар, енді 20 лайк смело ғой. Е, аналар кірмей ма? Е, сатамын ғой мен олар. Сәлем, достар! Сендерге бір шағын жарнама айтайын. Сендер Челвидің анасына тіркелсеңдер, онда сендерге последний гел деген береді. Оны сендердің үйлеріңе бал алып береміз да, сосын олар таққанда бүкіл дендегі жүндер түсіп қалады, тура мен сияқты. Міне, менің тасым да сондай болды. Осы жарнаманы аяқтайды. Точка. Просто білмейсің де. Е, в общем, давай. Қазір. Видеоны көріп кетіңдер, роднойлар. Мына бұзау неғып жүр? Ей, сорлай. Ей, сойып тастаса ғой. Негізі видео енді басталады. Нуб, тұр, тұр, нуб, нуб, нуб. Челси, Челси, ана көлемеңдерге бағана айтқам ғой. Кім, достар, сендер ана гилді тақпаңдар. Мен түсімде да Челси қойдың тезегінен гил жасап жатыр. Кетші. Нуб. Ал. Е, қайырлы таң, ема, досым, тақырбас, родной, бомждасым, шөлмектесім. Ау. Челси, Челси, Челси. Ә, мен жаныма қуанып тұрмын, себебі Аралдағы ше, ема, бірінші күніміз. Челси. Ау. Еу. Ұмытып қалдым ғой саған қалап. Е, короче, бүгін мыналардың бәрін өткізіп Е, сату керек там. Е. Е, е, бұзауы барларды бар ғой. Е. 80-90 мың, 80-90 деппін ғой. 100 мың, 200 мыңға сату керек. Е, тайнима кетіп шықты ғой. Тонап, инкубатордағы адам алып тастаған де ойнайды. Е, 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 короче, ну, дүкеннен бар да, ну, Ау. дүкеннен бар да, жіп сатып алып келші, бар. Е, алмазға ма? Қата баға береді. Өй, ол табу қиын ғой. Бар, салып алып келші, дүкеннен баршы, алып келші бе, мә. Е, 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 ей, Е, не болды? Не істеп жатсың, мә? Мына тиырдың чөлмегінен насыбай жасаттым, сегіп отырмын. Е, шөлмектес конкретно бар ғой. Насыбайды атады. Е, онда мен атып отырмын ғой. Жіпті беріп қойыпсың да. Е, досым, е, Не? досым дегенде целый бомжым. Е, бомжым деппін ғой. Мына жіптің бәрін бүйтіп жайып қояйықшы, мә. Бір біріне іліп. Челси. 27 тұра берсін. Челси, Ау, қайтып бордақын сатамыз. Бордақыңды ма? Е, бұл мен. Челси, Челси, Ау. е, мен қарным ашып тұр. Көрермендердің алдында мен тымади болайын. Давай. Ням-ням-ням-ням. Е, жемейді бұны. Ням-ням, жем, жем, жем. Е, жеп қоямын. Бүйте ма? Ам ням ням ням, жим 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 жим. Ам ам ням ням. Не дейді, ешек бас! Ням. Короче, мен бүгін бес бұзауым, бес сиырын Е. сатам, короче. Е, Сен нешесін е, сатасың? Е, мен бір кеше бір бұзау саттым да, 55 кристалл алып алдым. А? А? Не дейсің? Не, мен ма? Кеше бордақы біреуін сатқам ғой. Ой, красавчик. Неше алмазға? Ровно 55 қой. Е, красавчик, егер ну. достар, осылай мен сияқты не таққыларың келсе, онда гил алыңдар. Кетші, нубе, кетші. Е, сатам, е. Е, мен бүгін бес сиырым сатам, сен ше? Е, е, Өш! Ау. Өш! Не қойсың? Е, Челси, е, Ау. кеше бір екеуі туды ғой. А? Е, бәсе, бұзау қайдан жүр? Е, Ой, е. Жем, жем десе өледі. Кеше жем бермеген. Ей, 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 ой, ой, олар жемді өзі жеген. О, аш екен ғой байғұстар. Бірінші онда жемдерінің кайфына, ай, көзін жеп алдым да табы. Ей! Ай, ну жай ұршы конкретно. Баршы, не, дүкенге, үйге бар, демал сен, короче. Біреудің терісін сықылаған. Е, қумай, кет ары. Е, үйге бар енді, ну. Е, аяғына жұмсақ носки жасап алып. Давай. Үйде жат, е. Кешегі әкімге ұстап қалма. Е, Гуччи кеше тұрсың. әкімнің интонаты болды. Баршы, нубик. Бір саудам жүргізбедің ау. Ассалаумағалейкум, достар, давай. Давай. Нубик бағанағы айтқан 55 алмазды осы бір адамнан таққан болатын. Ей, тоқташы, көтін тазатын тауып алайын. Таба бер. Мен оқа дейін шай. Қане, көтінде көт тазасы бар ма? Е, бәрі көтен сондай ғой. О, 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 о. Е, именно осы өлең аламын. Давай, осы екеуін көт таза ет, ала бер. Басқалар шығып кетеді ғой. Е, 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 Ой, ой, ой. е. Ой, өлтіріп тастадым. Е, теге, теге. Аға, тарт дейді, тарт, тарт, аға. Ойбай, ой. Бля, не істедің, ә, бауырым? Уа. Е, бауырым. Аға, аға, мен, маған, мен осыны алатын болдым. Е, құнын төлесе, ел тоймайды. Аға, бердім, Е, ел той, құнын төлесе. Бердім, заебал. Бердің ба? Аға, жақсы, ертең келемін, қойларым жақсы екен, аға.